Ассалаумалейкум достар, мінекі бүгін WBO тұжырым бойынша әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлы канадалық қарсыласы Стивен Батлерге қарсы өзінің чемпиондық белбеуін екінші мәрте қорғап қалды. 12 раундқа жоспарланған жекпе-жек екінші раундта Жәнібектің ауыр соққыларынан кейін нокаутпен аяқталды. Жәнібекке осы жекпе-жектен кейін Топран промоутерлік компаниясы, яғни Жәнібектің командасы мықты қарсылас әкелетініне үмітпен қараймыз. Одан бөлек бүгін Ташкентте өтіп жатқан әлем чемпионатының ақтық бәсекелерінің екінші күні. Бүгін шаршалаңға 3 қазақстандық шығады. 54 келі салмақ дәрежесінде Махмуд Сабырхан Өзбекстандық Ойбек Джораевқа қарсы шаршалаңға көтерілетін болса, ал 74 келі салмақ дәрежесінде ұлттық құрама капитаны Асланбек Шымбергеновте Өзбекстандық 2 дүркін Азия чемпионы Саиджамшит Жафаровқа қарсы жұдырықтасатын болады. Ал 80 келі салмақ дәрежесінде Нұрбек Оралбай қытайлық қандасымыз Тоқтарбек Таңатханға қарсы алтын медальді сарапқа салатын болады. Қазақ боксшысы болғандықтан боксшыларға жанкүйер болайық, баршаңызға сәттілік!